Оралда IT саласындағы үздік стартап жобаларға арналған байқау басталды. Оған өңір жастары қатысуда. Командалар 24 сағат ішінде қазылар алқасы ұсынған мәселені шеше алатын жоба дайындауға жет. Бүгінде елімізде IT мамандарына сұраныс жоғары. Компаниялар сауатты әрі кәсібін жақсы білетін бағдарламашыларға мұқтаж. Сондықтан да жыл сайын осы салаға оқуға түсушілер саны артып келеді. Қазету ғылыми білім кешені 8 ай бұрын ашылған жайық хаб орталығымен бірлесіп жұмыс жүргізіп келеді. Басты мақсатымыз бұл Орал өңіріміздегі IT бағытын дамыту, стартап бағытын дамыту, IT комьюнитені дамыту. Біз оны қалай дамытамыз? Біз әртүрлі іс-шаралар өткіземіз IT бағытында. Бұл жарыстар болуы мүмкін, осындай бізде әр апта сайын IT эксперттермен офлайн кездесулер өтеді. Әр адам келе алады. Жас шектеулік жоқ. Бүгін байқаудың бірінші күні. Мұнда қатысушылар IT саласының белді мамандарының кеңесін тыңдады. Сондай-ақ оларға тапсырмалары беріліп, командалар 24 сағат ішінде жобаларын дайындап үлгерулері қажет. Жарысқа 10 топ қатысуда. Біздің команда Skyline Business деп аталады. Біз қазетуң студенттеріміз. Осы жақта конкурсқа келіп тұрмыз қатысуға. Бұл конкурс IT мен байланысты. Біз негізі IT-де оқымаймыз, бірақ осы жаңа бағытта өзімізді көрейін деп едік. Қалай болады екен? Мемлекет басшысы 2025 жылға қарай кем дегенде 100 мың жоғары білікті IT маманын дайындау міндетін қойып, тапсырма берген еді. Осыған байланысты осы саланың жоғары білікті мамандарын дайындау мақсатында көптеген жобалар қолға алынған. Мемлекеттің болашағы бұл тек қана білімді, талантты жастарды дайындау емес, соны оларды білімге, соның ішінде ғылыми инновацияға үйрету, соған жаңа қатынастыру. Сол бағытта болашақта экономиканың әлеуметтік, экономикалық жағдай елімізді көтеруге атсалысатын жаңа бағыттағы ұрпақ дайындау болып табылады. Осы орайда бүгінгі шараның маңызы өте зор. Мұндай байқаулар жастарға алға ұмтылуға, мақсаттарына жетуге ынталандырады. Ертең қазылар алқасы үздік жобаларды анықтайды. Алдағы уақытта ұйымдастырушылар жеңімпаздарға стартаптарын жүзеге асыруға көмектеседі. Ажар Гүләлиева, Рүстем Ишанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.